АҚШ мемлекеттік департаментінің бұрынғы басшысы Хиллари Клинтон 2016 жылғы президенттік сайлауына өз кандидатурасын ұсынбақ. Өзінің саяси бәсекеге түсетіні туралы жариялаған бейнебаянында Клинтон америкалықтардың мүддесін қорғағысы келетінін мәлімдеді. 2008 жылы ол демократиялық партия атынан президенттікке үміткер болу үшін таласта Барак Обамадан жеңіліп қалған еді. Саяси сарапшылардың пайымдауынша, қазір демократтардың қатарынан Клинтонға салмақты қарсылас болатын қандай да бір саясаткер жоқ. Президент Обама Хиллеридің үміткерлігін қолдайтынын мәлімдеді. Жеңіске жеткен жағдайда бұрынғы мемлекеттік хатшы ақштың тұңғыш әйел президенті болмақ.